президент астана халықаралық қаржы орталығының басқарушысы ренат бектұровты қалдады. ол ұйымның бұлтырғы және биылғы бірінші тоқсанда атқарылған жұмысының нәтижелерін баяндап орталықтың дамыту жоспарын таныстырды бектұровтың айтуынша қаржы орталығы іске қосылған сәттен бері елімізге 11 миллиард доллардан астам инвестиция тартуға атсалысқан ұйымға тіркелген компаниялар саны 670-тен аста. асты қасым жомарт тоқаев қазіргі жағдайда мәмілелер жасау үшін қазақстан экономикасына инвестиция тартуға көмектесетін барлық мемлекеттік орган мен оған жетекшілік ететін қаржы институттарының күш жігерін біріктіру қажет екеніне назар аударды былтыр президенттің жолдауы барысында осы астана халықаралық қаржы орталығының жасыл қаржы орталығы ретінде бас көшші болуы тапсырмасы берілген бүгінгі таңда яғни орталық азия және де шығыс еуропа аумағында біздің орталығымыз жасыл қаржы бойынша бірінші орынды алып отыр есеп қорытындысы бойынша президент яғни астана халықаралық қаржы орталығының көшбасшылығын дамытуға қаржы институттардың санын көбейтуге орталықтың халықаралық аренадағы көшбасшы рөлін арттыруға тапсырма берді